алдыга турду. Бул жаттыктуруучу мурунан бери жумуш істейди ме же таяуда келгенби? 5 ай болду. Ол карате деген садикте болмаган негизи. Сотун кез жанагы заведующий садиктин меңгерүүчүсү сол карате кошайык деп кошуп балдарыңыз каратега барсын деп осы 5 айдан бери карате сабагы өтүп жаткан биздин садикте. Сонда энди балалар өздери айткан жок э, буга дейин тек бейне камера аркылуу билдиңиздер, содан кийин сөйлөштүңүздөр э? Солай болду ма? Иә. Иә. Менин балам өзү негизи туйук бала, туйук болгондо ал айтпайт ондай нени. Калай болду сайтта баары жакшы дейт да жүрө берет. Өзге балалар айтпаган бекен? Башка балалар болгонда буну бир башка бала өз ата-анасына айткан, мен каратага багым келмейди, менин аузумдан агай урат деп айткан. Содан кийин сол баланын ата-анасы сол видеого шагым жасап, бул видеону алган. Содан кийин бул видео чыгып туур, айтпесе биз билмейбиз деп. Энди сиздер бала бакша меңгерүүчүсүнө айттыңыздар ма, көрсөттүңүздөр ме, шагым жаздыңыздар ма? Кандай жооп алдыңыздар? Мен соңку күнү билдим. Мен билген күнү эртесине жанагы биздин аудандагы РУВД-га бардым. Ал одан мурун жанагы баланын ата-анасы билип 2-3 күндөн бери меңгерүүчү менен сүйлөшүптү, тарбиячы менен сүйлөшүптү. Алар тарбиячысы энди билмейм деп айтканда меңгерүүчүсү мен билген жокмун, бул спорт, балаларыңызды айтпесе балетке бериңиздер деп айткан көрүнөт. Сондай бир аңгемелер болду деп эстидим. Бул спорт, спортта жаттыктырууга менің болот э? Иә, баланы спортта болады деди иә. Мен өзім өз құлағым мен естігенім, меңгеруші мен көзімше РУВД-да жаңағы ол видео таспаларды жаңағы 26 майда көрген екен. Бірінші шағым сол 26 маусымда түскен екен. Сол кезде ол көріп, бірақ бірінші маусымда ғана жаңағы шағым жасаған ата-анаға көрсеткен екен. Оғанға дейін біле тұра меңгеруші үндемей жүрген. Түсінікті. Ал қазір енді полиция бөлімшесіне арыз жаздыңыздар иә, біздің білуімізше? Иә, мен жаздым. Менен кейін тағы да 6-7 ата-ана жазды. Қандай бап бойынша тергеу жүргізіліп жатыр? Қызметкерлер не дейді, полиция қызметкерлері? 140-шы бап. Жұмысқа сәйкессіздік деген баппен тергеліп жатыр. Бірақ мен ол баппен де онша келісіп тұрған жоқпын, өйткені балам кейін сөйлескенде әбден қорқып қалған бала. Кенен мен жайлап сөйлесіп, сен менен неге қорқасың, мамаңнан басқа сені ешкім қорғай алмайды бұл өмірде деп не істегенде балам жылап жіберді. Айтты, ағай айтты, мамаңа апаңа айтатын болсаң сен менен таяқ жейсің деп жылап жіберді. Сосын кейін ақырындап айта бастады, қай жерінен ұрды? Белімнен ұрады, белімнен тебеді, басымнан ұрады, ішімнен ұрады. Қанша рет сені ұрды? 5 рет ұрды ма, 10 рет ұрды ма деп сұрап едім, мама 1000 раз он меня бил деп тура осылай жауап берді. Айтыңызшы, енді масқара жайттарды айтып жатырсыз қазір, енді тебет деп иә, үлкен азаматтың кішкентай 6 жастағы балаға бұлай күш көрсетуі енді ешбір миға да заңға да сыймайды. Бұл жаттықтырушы сол ауылда тұрады ма? Мен білмеймін қайда тұратынын. Мен оны қайда істеген, қайдан келген? РУВД-ға өзім шақырттым. Мен звондап телефон бермей жатыр екен, меңгеруші де бермейді. Сосын мен екеуінің де телефондарын тауып мен звондадым. Егер де қазір РУВД-ға келмесеңіздер, екеуіңіз де меңгерушіге де айттым, сіз келесіз, әйтпесе сізге де шағым жазамын, келіңіздер осы жерде мына заң жүзде шешеміз осы жерде. Менің балама неге қандай немен сіз қол көтеріп ұрасыздар? Келді, келген кезде мен сұрадым, неге менің баламды өйтіп ұрасың, мен сен үшін тудым ба, сен үшін асырап жатырмын ба дегенде мен результат шығарайын деп едім ол балалардан деді. Мен айттым, мен ол карате деген нәрсені баламды берейін деген емес едім деді. Ол просто меңгерушінің бір өзінің бір несі болған еді, андай ынтасы ма. Ал сонда сіздерді міндеттеді ме қатысуға? Ақылы ма? Ақылы емес. Садиктің кружоктарына кіреді, ол ақысы сол садиктің программаларына кіреді.